Алталаштың басы қосылса, төрдегі орын мұғалімдікі деген екен ақын Мағжан Жұмабаев. Ал Мұхтар Әуезов болса, ұстаз ұлы есім деп кезінде керемет баға беріп кеткен. Бірақ соңғы кездері осы мәртебелі мамандықтың мәртебесі түсіп кетті деп көп айтылып жүр. Бүгін хабарымызда да осы жайлы айтамыз. Армысыздар ағайын, бұл болмыс ток-шоуы. Я құрметті студия қонақтары, қош келіпсіздер. Алдымен назарларыңыз экранда болсын, шағын бейне сюжетіміз бар. Көріп алайық. Кабинетімнен келіп, енді бас салды. Неге орасың, неге өйтіп жұлмалайсың мен баламды жағасынан деді. Сосын мен жұлмалаған жоқпын дедім, сол кезде мен сразу бұлай ұстап алып, бетіп. Енді есімде сол бірінші оң жағыма қатты ұрды, мына жақымнан алақаны мен оң жағыма ұрды, екінші сол жағыма. Құлақ жағымнан ұрғанда құлағымдың өте қалды. Бұл биыл болған оқиға. Боралдайдың бір мектебінде мұғалімді оқушының атанасы сабап тастаған. Ұстаздың миы шайқалып, ауруханадан бірақ шыққан. Оқушыны сабаған ана баласының ұстазынан жәбір көргенін айтады. Соңғы кездері мұндай жағдайлар жиілеп кетті. Ғаламторда ашып қалсаң, мұғалімді мазақ қылған оқушы шәкіртіне қол көтерген ұстаз туралы бейне жазбалар қаптап жүр. Заман өзгерді ме, адам ба? Қазіргі ата-аналар ұстаздың айтқаны заң демей. Қит етсе кінәлауға дайын. Тіпті балама жекідің деп, ұрып соққандарды көріп жүрміз. Тіпті мәселе ушығып, сот жағалап жүргендер көп. Екі тарап ымыраға келер. Бірақ мәселе басқа да. Ұстаз деген ұлы ұғымнан ажырап барамыз. Мұғалімнің мәртебесі түсіп, мамандықтың қадыры кетіп барады. Ғалымда шахтерде бас иген ұстаздың қадырын қалай қашырып алдық? Жағдай осында енді. Мұндай видеоларды өздеріңізді көріп жүрген шығарсыздар. Жалпы ұстазға оқушының қол жұмсауы, ұстазға ата-ананың қол жұмсауы. Бұл енді ұстаздың кінәсі ме, әлде қазіргі оқушылардың ұстазға деген, ата-ананың ұстазға деген көзқарасының өзгеріп кеткендігі ме? Қалай ойлайсыздар? Қазір ортамызда зейнеткер ұстаз отыр, Гүлжан апай. Өзіңізден бастайық енді. Қанша жыл тәжірибеңіз бар? Енді бұл қоғамда болып жатқан оқиға ғой, бірақ бір қарымайды бір құмалақ шірітеді деп, көпшілікке олай топырақ шашуға болмайды. Келсеміз. Бұл адамның жеке басына, өзі әр адамның жеке бір мінезіне байланысты шығар. Бұл жалпы мұғалім мен оқушының арасында ондай қарым-қатынаспен емес. Білім үдерісінде мұғалім мен оқушының арасында ынтымақтастық көбірек орын алады. Жұма балапай, не ойлайсыз? Болып жатқан оқиға ғой? Болып жатқан оқиға. Мысалы, интернеттен қарап отырамыз ғой. Сонда бір жерден жаңағы басылып жатса, екінші жақтан қайтан тұтанып жатқан осындай оқиғалар шығып жатады. Мен енді бұл жерде біріншіден былай деп ойлайым. Мектепке мұғалім ұстаз келгеннен кейінгі жерде ол өзін сол ұжымда, сол мектепте ата-аналардың алдында, оқушылардың алдында, педагог әріптестерінің алдында бірінші өзін өз орнына қоя білу керек. Қалай? Ол біріншіден оның сырт бейнесі, сырт келбетінен бастап, оның жүріс-тұрысы, қоғамға деген көзқарасы, қоғамда көпшілік жерде өзін өзі ұстауы, соның кейін негізгі оның білімі. Сол білімді балаға беру шеберлігі, баланы өзіне тарта білуі, қарата білуі, осының барлығы жаңағындай істің әрекеттің болмауына себепкер болады. Егер мұғалімнің келген бетте олпы-солпы болып тұрса, сөйлеген сөзі оқушылардың көңілінен шықпай тұрса, қазіргі оқушылар өте күрделі оқушылар. Оны біздің алғашқы жылы мектепте жүргендегі оқушыларымызбен қазіргі оқушыларды салыстыруға болмайды. Қазіргі оқушылардың білгені өзіңнің білгеніңнен көп. Сондықтан мұғалім болу оңай іс емес, соған сай болу тіпті одан да қиын. Сол келген уақыттан бастап мұғалім өзінің білімін, талғамын,
талабын, танымын, қоғамға деген көзқарасын бірден көзге іліктіріп, оқушылардың алдында өзін қоя білсе, оқушылар да тартыла біледі. Олар кімді сыйлау керек екенін жақсы біледі қазір оқушылар. Мысалы, бір айтқан сөзін қайталап айтып, түсіндіріп тұрған сабағында 199 тоқтау, яғни мен жақсысын қосып айтып, сондықтан деген сөздерді, жаңағы бүгді сөздердің бәрін қосып айтып, оқушылардың алдында өзін өзі ұстай алмай тұрған оқушыны, мұғалімді оқушы қабылдамайды. Яғни әр мұғалім өзін өзі сыйлата білу керек. Өзін өзі сыйлата білу керек. Жаңағы жағдайға байланысты, мысалы, атана келіп қол жұмсаған. Жаңағы жағдайға байланысты айтатын болсақ, енді екінші жағынан алып қарайтын болсақ, бұл жерде атананың кемшілігі. Бізде қазір бір мынандай дағды пайда болды. Ата-аналар, біз жұмыстамыз, біз ақша тауып жатырмыз, біздің қолымыз бос емес. Кімге тауып жатыр ол ақшаны? Маған тауып жатыр ма? Сізге тауып жатыр ма? Мұғалімдерге тауып жатыр ма? Кімге тауып жатыр? Ол өзінің жеке басының мәселесі. Оны алып келіп қоғамның ортасына тастау оның қақысы жоқ. Сондай сылтауменен мұғалімге тәрбиелеу керек, мектеп тәрбиелеу керек, қоғам тәрбиелеу керек. Менің балама неге дұрыстап қарамайды? Неге менің балама соны үйретпейді? Неге мынаны үйретпейді дейтін талап қойғыш ата-аналар қазір көбейіп кетті. Қоғам содан барып бұзылып отыруы да мүмкін. Әркім, мен баламды көңіл бөліп дұрыс тәрбиелесем, сіз балаңызды көңіл бөліп дұрыс тәрбиелесеңіз, ана кісілер өз баласын тәрбиелесе, жаман бала қайдан шығады? Орта түзеледі. Менің баламнан, сіздің балаңыздан, ана кісілердің балаларынан құралады оқушылардың ортасы. Егер әркім өзінің үйінде өз мәнінде тәрбие беріп отыратын болса, жаман бала шықпайды ғой. Дұрыс айтасыз. Жаман бала шықпайды. Келісеміз ғой, иә? Енді менің замандастарым тыңдап көрейікші, Қозыбай екеуміз былай қатарласпыз. Біздің кезімізде мысалы ұстаздар бізді қандай жолмен тәртіпке салса да, біз оны үйге айтып бармайтынбыз. Оны бір үлкен бір проблема жасамайтынбыз, иә, жаңағындай бір енді бір кейде бір қол жұмсап жатса да, қатты айғайлап ұрсып жатса да, ол бір жаңағы кезінде айтып жүрді, указкамен ұрған бір жай ғана бір айналайын деген сияқты болып көрінетін мысалы. Әрине, біздің кезімізде де қазірде мысалы бір қиқар балалар болады, кішкене тәртіпке салу керек балалар болады, бірақ солардың өздері ұстаздың алдында өзін орнын білетін. Ұстазға қол жүгірткен оқушыны тегі біз көрмептік, солай ғой. Неге бұл? Заман өзгеріп кетті ме, оқушы өзгеріп кетті ме болды? Мынандай нәрселерді айтуға болатын сияқты. Бірінші мәселе, біз жалпы мемлекеттік басқарудағы механизмін құлатып алған елміз. Өйткені жаңағы тәуелсіздік алғаннан кейін, сіз егер керек мысал үшін түсінікті болу үшін айтайын, бір техниканың бір бөлшегін, запчастын ауыстыруға тура келсе, ол одан кейін бұрынғысындай орнына оңай келмейді. Мысалы, белгі уақыттан кейін оның көп жүйесін өзгерту керек. Сол сияқты біз басқарудағы жаңағы мектепте болсын қай жүйедегі басқаруды біз жоғалтып алған елміз. Оған қарапайым мәселе, менің атым Қожада. Сол кезде болды ғой ондай шындық. Мәселе, бақа салып жіберді. Енді ол киноның не үшін десеңіз де, ол сол кезде көрінген ниет. Бірақ содан бір кәдімгі сол кездегі тұтас республика үрікті, қорықты, кәдімгі бұған қарсы тиімдер қойды. Ол жаңағы Бердібектің сол несі шетелде жаңағы Кан фестивалында неде жүлде алғанмен, бірақ қазақ елінде ол ешқандай дәріптелмеді ол кино. Былайша айтқанда, бұл мұғалім мен оқушының арасындағы сол кездегі келеңсіздік жайтты қылаң берген нәрсені көрсетіп қойды. Яғни ол кездегі ұстап отырған идеологияның осалдығын білдіріп қойды. Ал енді бүгін қараңыз, бізде мұғалімнің осы деңгейінің төмендігін, тіпті оқушы мен мұғалімнің арасындағы осы бір дау жанжалды министрлік әдейі ұйымдастырып отырғандай көрінеді маған. Олай дейтініміз мәселе, қараңыз, қазір оқулықты айтыңыз. Оқулықтардан берген дүниенің барлығы мұғалімнің сауатсыздығын көрсетуге бағытталғандай. Ешқандай программаға сай емес. Бұрынғы мәселен дейтін болсаңыз, қарапайым кешегі мысалмен айтайын, мен ағылшын тілі өзімнің қарындасым оқиды мектепте. Ағылшын тілінен жаттығулар бар. Сонда бізде бірде бір тапсырманы мұғалімдер қазір үйге түсіндіріп беруге деңгей жетпейді. Мәселе, сенің ойла, жаңағы жаратылыстық сабақтарды ағылшын деңгейі бір жыл, екі жыл болмаса жарты жыл курстан мұғалім өткенде ол толыққанды соны жаңағы педагог ретінде жеткізіп беретіндей жаңағы деңгейге көтеріле алмайды ғой. Ал оны олар тапсырма ретінде оқушыға береді, яғни оқушының біліміне үйіндегі ата-анасына сеніп алған, қазір интернетке сеніп алған, сосын ата-анасына жібереді. Кеше ағылшыншаны жақсы білетін өзімнің тіпті келіншегім мысал ретінде сол қарайды да түсінбейді жаңағыны. Ал апайына жіберсе, апай түсінбейді жаңағы сұрақтарды. Енді осыдан келеді де, оқушылар мұғалімнің білім деңгейі төмен, яғни біз мұғалімнен не аламыз дейді де, интернетке жүгінеді. Қазір барлық нәрсе WhatsApp, интернетпен, тек қана оқушылар интернетпен оқып кетті. Ал бұндай жағдайда ұстазды сыйлау деген мүлдем болмайды.
ол мүмкін де емес. Ал осыған байланысты білім министрлігі ешқандай ұстаздардың мәртебесі туралы бір аяғын тартқандай болып ешбір шара ұйымдастырып отырған жоқ. Тек қана оқулықтар шығарады. Ал оқулықтардың өзі мен қарап шықсам, мен өзім жасалыш газетінде жұмыс істеймін, ешқандай фильтрдан сүзгіден өтіп жатқан жоқ. Кез келген жеке шасын жаңағы телевизиядағы продакшндар сияқты жекелеген ұйымдар алып алады да, олар тапсырыспен аудартады, тапсырыспен жаздыртады. Бұған ешқандай бізде заң жоқ. Мысалы 2007 жылы жаңағы 7-ші бөлім 51-ші тармағы мұғалімнің мәртебесіне байланысты ғой, мұғалімдерді жұмысқа тартуға болмайды деген. Ал қазір өткенде ғана іле ауданында үлкен шу шықты, бүткіл бақ бетінде жарияланды. 1 миллиард теңге бөлінген мектептің құрылысына мұғалімдерді тартып жаңағы бүткіл шаруасын істетті. Енді осыдан кейін қалай мұғалімнің мәртебесі болады деп айтуға болады. Білім басқармасынан маман келіп отыр, Айнагүл ханым, не айтасыз? Енді қазір білім мен ғылымның жаңа технологияның дамыған заманында біз бұрынғы дәстүрлі біліммен қалу ол бізге лайықты емес. Себебі қазіргі бүгінгі күннің баласы өте жоғары, өте жоғары интеллектті бала. Олардың ол сізбенен бізге қарағанда жоғары, себебі оның қолын қолған барлық ақпарат қол жетімді. Енді сіз жаңа айтып отырсыз ғой ағылшын тілі. Иә, біз үш тілділікті мойындаймыз, ол қажет. Себебі бүкіл заманда қазіргі кезде өзіңіз мысалы жай ғана қарапайым мысал келтірейін сізге, шетелге бара қалсаңыз біздің тілде сөйлеп ештеңкені жеткізе алмаймыз ғой. А мен мысалы сізге өзімнің мысалымды келтірейін. Мен Қытайға бір сапармен барғанда қызымнан сұраймын, переводтап бер деп. А ол балаға зияны келмейді. Түсінікті, ағылшын тілі керек екенін бәріміз білеміз. Бірақ оқытылу жүйесіне байланысты ол мәселе. Оқытылу жүйесіне келетін болсаңыз, жаңа оқулықтың мәтініне, ол жоғары жақта сарапталынады. Оқулық бүгіннен қазір алып, қазір әрбір мұғалім жаза салып, оны шығара салып жатқан жоқ. Бұл жерде ол үлкен сараптан, үлкен зерттеуден өтті. Өтіп барып келіп жатыр. Иә, ол жерде толықтырулар болуы қажет. Болып та жатыр. Ішінде бәрінде бірдей қате деп айтпаймыз оқулықтың бәрінде. Иә, толықтырулар мұғалімдер сарапынан, сарапшы мұғалімдер ол жерде отыр, сарапталынып жатыр оқулықта. Түсінікті. Жалпы енді жаңа білім беру жүйесіне байланысты бұған дейін хабар жасағанбыз. Осы жаңалықтарға байланысты ұстаздарды біраз жаңағы қиналып жүргенде жасырмай айтты. Өзімізді көріп жүрміз ғой. Жаңа жүйені меңгергенше біраз әлі де қинала түсетін түріміз бар. Енді жалпы мамандыққа байланысты осы мұғалім деген мамандық қазір мәртебелі ме? Мысалы маман тапшылығы бар ма? Маман тапшылығы, сондай маман тапшылығы бар деп айта алмаймыз. А мұғалім мәртебесі ол мұғалім қашанда болған. Мысалы қазіргі заманда алатын болсаңыз, кейбір мамандықтар болашақта қысқарады деп отырмыз, иә? Мұғалім мамандығы болған, болып тұр и бола да береді. Ол ешқашан қысқартуға түспейді. Ал болғысы келетін жастар көп пе? Қазіргі жастардың арасында мұғалім мамандығына ұмтылып жатқандар көп. Сіздер айтасыздар ғой, қазір мына бұқаралық ақпарат құралдары беттерінде көп жағдайда да өте төмен бал жинаған оқушы ентідан мұғалімдікке барады. Жоқ, олай емес. Қазіргі соңғы 5 жылдағы анализ жасайтын болсаңыздар талдау жүрсін. Жоқ, жалпы жақсы мұғалім, жақсы оқушы, жақсы баланың өзі мұғалімдікті таңдап отыр. Осы жерден бөлініп экранға назар салайық. Жастардың пікірін тыңдап көрейік. Мұғалім болғысы келе ме екен? Таңдамас едім. Енді өзім заңгер болғаннан кейін маған мұғалім болу өте қиын. Қазір заманда тем более. Қандай салада болмасын, қиындықтар үнемі болып тұрады. Ал қиындықтарды жеңе білу адамның жеке басына байланысты деп ойлаймын. Мұғалім мамандығын таңдар ма едіңіз? Жоқ. Өзім ойлаймын, мұғалім ол жұмысы көп нәрсе біріншіден. Қазіргі таңда олардың құжаттары көп болады. Жалақысы да аз. Күндіз кешке дейін мектепте жүру керексің. Үлкендер жаңағы жоғары жақтан талаптар қатты деп ойлаймын. Жоқ. Неге? Жұмысы көп, қағазы көп. Тағы да керектері? Білмеймін, басқа. Өзімен алмайды. Мұғалімнің мамандығым ба? Жұмыс ауыр ғой, жұмыс ауыр. Әнде еңбек ақысы ойлаймын. Ақтамайды жұмыс. Ол енді қиын, бірақ енді ұрпақ тәрбиелеу деген оңай нәрсе емес. Мен мұғалім мамандығын таңдамас едім, себебі қазіргі заманда мұғалімнің жұмысы өте қиын. Біріншіден құжаттар, екіншіден қазіргі балаларға қарасаң өте қиын. Балалары да, ата-аналары да, бұрынғы мысалы айтып жатады ғой мамаларымыз, мұғалімді көрсек айналып қашатынбыз, мұғалім ұрса ата-аналарымыз қоса ұрса деп. Қазір керісінше балаға бір ауыр сөз айтып жатса ата-аналар барып
ұрсап, мұғаліммен сөйтіп жатады. Мәртебесі өте түсіп кетті. Енді жастардың пікірі осындай. Студиямызда жас мамандар бар ма? Жаңа ғана осы ұстаздық жұмысты бастап жатқан бар ғой деймін, иә? Еңлік. Еңлік жаңа видеодан көріп жатырмыз ғой осындай енді. Әрине ол күнде болып жатқан жағдай емес қой, дегенмен жаңағы ұстазға қол жұмсап жатқан оқушы, ата-ана енді жалпы қорықпайсыз ба? Оқушыларыңыз қалай қазір? Бағына ма, сыйлай ма сізді? Енді мен жоғарғы сыныпқа да сабақ беріп жатырмын биыл. 11-ші сыныптар, 11-ші сыныптар 17-18 жас аралығындағы оқушылар ғой. Өзім жасым мысалы 25-те. Арамыз өте көп емес, бірақ сіз біз деп бір-бірімізді құрметтейміз. Маған мысалы оқушыларым Еңлік апа, Еңлік Әділбековна деп құрметпен өте қарайды. Пікіріңізге рахмет. Гүлжан апай, қалай ойлайсыз жалпы қазіргі жастардың білім дәрежесіне көңіліңіз тола ма? Оқушылардың? Жас ұстаздардың дейді. Енді бәрі қазіргі жас мұғалім ішінде де керемет жақсы мұғалімдер бар көп. Өздерінің білімдері мен біліктіліктерін қатар ұштастыра жүрген жаңашыл, жаңағы зерттеуші мұғалім деп, сарапшылық деңгейдегі мұғалімдер, модератор мұғалімдер, осылардың бәрі қазіргі жас мұғалімдер ғой. Осы мұғалімдердің көбі заман талабына лайықты. Ағылшын тілінде де мына IT технология деп жатырмыз ғой. Осы технологиялардың да тілдерін осы жас мұғалімдер жақсы меңгеріп алған. Бүгінгі заман талабындағы барлық міндеттерді қазір осы бірегей жас мұғалімдер атқарып отыр. Жақсы, көңіліңіз толады, иә? Енді Айнұр ханым, бізде тәжірибелі ұстаз, солай ғой, иә? Мынау әлеуметтік желіде Қазақстан ұстаздары деген бір топ бар. Сол жерден мұғалімдердің бір пікірін оқыдым. Біз тобымызда 30 студент бітірдік. 30 студент түстік дейді. Оның 13-ші ғана жаңағы басқа мамандыққа ауыспай сол дипломын алып шықты. Үшеуміз ғана өз мамандығымыз бойынша жұмыс жасап жатырмыз дейді. Неге? Қалай ойлайсыз? Ол менің ойымша бұл жаңағы оқу орнын аяқтағандағы ол мектеп кезінде оқушылар өздерінің жаңағы мамандығын дұрыс таңдамағандығы. Үшеуі ғана неге мұғалімдік таңдадық деп жатыр, иә? Бұл менің ойымша қалған мамандыққа кеткендер ол қателескендер ма деп ойлаймын. Себебі мұғалім болу ол айтып өткендей ол өте жауапты іс. Жаңағы сіздер бейнеролик көрсетіп жатырса, бұл жерде жаңағы қиын, қағазы көп деп айтып жатыр, иә, мысалы. Соны айтыңызшы, қағаз басылықтан құтылды ма ұстаздар? Бәрі куә отыр ғой. Мысалы ол барлығы айтқысы келіп отыр бұрын кейін. Мысалы ол жердегі айтып жатқан адамдардың, мысалы сауалнама алып жатқан кісілердің барлығы мұғалім мамандығында істемейтін адамдар. Ол жақсы, бұл видеоны бөлек қоя тұрайық. Өзіңіз жеке пікіріңізді айтыңызшы, ұстаздар қазір қағаз басылықтан құтылды ма? Құтылып жатыр. Ол аздан-аздан азайып келе жатыр. Күнделік кезеттен жұмыстарыңыз жеңілдеп қалды ма? Қағаз толтырмайсыздар, интернетке кіріп бәрін... Күнделік кезет арқылы, сол арқылы бағалаларын қойып, сол арқылы. Жеңілдеді ма жұмыстары ұстаздардың? Енді жаңа айтып жатыр ғой, бірден орнаған жоқ. Иә, әр нәрсе бірден орнамайды, бірақ поэтапына көшіп келе жатыр, жеңілдеп келе жатыр. Иә, параллельно қағаз жүр, қағазды мүлдем алып тастадық деп сізге айта алмаймыз. Но бірақ та электронды. Қалай екен, сол қиындықтар бар ма екен енді сол жаңағы? Жоқ, тиімді жағы көп ғой. Тек игеруге біраз уақыт керек дейсіздер ғой. Уақыт керек. Жастардың пікірін тыңдап көрейік. Қазір Берік бол деген азамат келіп отыр. Мәртебе кезет деген сайтты білесіздер, сол жобаның авторы. Тағы бірнеше осындай сайттар бар екен. Қазіргі мына ұстаздардың осындай жаңа технологияларды игеріп жатқандығына, жалпы оның жұмыс тиімділігіне көзқарасыңыз қандай? Иә. Қазір мұғалімдердің барлығын ұстаздарымызды қозғаймыз ғана тыңдап өттік қой. Қазір пікір екіге бөлініп жатыр. Сіздер бір ғана бағытта қорғап жатсыздар. Яғни ұстаз мәртебесі туралы кішкене өзім ойымды айтып өтсем, ұстаз ол мәртебелі мамандық. Оған біздің дауымыз жоқ. Ұстаздық ұлық емес, ұлы қызмет деп Бауыржан Момышұлы айтып кеткен, одан зор баға бере алмайтын шығармыз. Бірақ осы бір ұлы мамандықтың мәртебесінің түсуіне не себеп? Ол түсіп жатыр, оны қорғаудың қажеті жоқ. Біз салдарымен күресудеміз өзі.
біз оның алдын алуымыз керек. Енді мен осы негізде, осы салада жүріп жатырмын, негізгі үш факторды айтқым келеді, әсер ететін мұғалім мәртебесін түсуіне. Ол біріншісі мұғалімдердің материалдық жағдайының төмендігі. Мысалға, дамыған мемлекеттерде, Жапония, Сингапур мемлекеті, қазіргі таңда әлемдегі бірінші мемлекеттер бір, білім саласы бойынша. Бұл мемлекеттерде мұғалімнің жалақысы өте жоғары. Яғни, біз сананы тұрмыс билейді деген бізде сөз бар ғой. Сананы тұрмыс билейді. Сондықтан мұғалімдердің жағдайын өте жоғары көтеруіміз керек. Мысалға міне, жаңа ғана көз алдыңыздарыңызда тұр, видеода 90% жастар мұғалімдік мамандығын таңдамайды, қаламайды. Көрдіңіздер ма? Біз бұл жерде жастарды кінәламауымыз керек. Екінші фактор мұғалімдік мамандығының қол жетімді болып кетуі. Мысалға, дәл қазіргі жағдайда мына мектептерде сабақ беріп жатқан жас мамандар алды 10 жылға жетті. Бұлар кезіндегі ұлттық бірыңғай тестілеудің негізінде 70-80 балмен түсіп кеткен әйтеуір заң факультетіне түсе алмай педагогикаға түсіп кеткен мұғалімдер. Біз олардан қандай нәтиже күтеміз? Көрдіңіздер ма? Мысалға, мына Сингапурда алатын болсақ, оларда жоғары оқу орын ең үздік тәмамдаған студенттер, олар міндетті түрде мұғалімдік мамандығына барады екен. Және егер ол мұғалімдік мамандығында жұмыс істемейтін болса, ол грантқа соған оқуына кеткен шығынды қайтарады. Ал енді үшінші фактор ол бұқаралық ақпарат құралдары. Міне, телевидение, газет, журналдар, тіпті әлеуметтік желі, сайттар барлығы мұғалімнің мәртебесінің төмендеуіне әсер етіп отыр. Қазір Google іздеу жүйесінен мұғалім деп іздесеңіз, алғашқы 10 жаңалықтың жетеуі негатив. Ана жерде мұғалімді ұрды, ана жерде мұғалімді бүйтті, сөйтті. Не көрдіңіздер ма? Бұқаралық ақпарат құралдары ол идеология құралы. Идеология құралы оларда теріс бағыттап жатыр. Міне, осы үш факторды біз мәселе есебінде қарап, оны шешуге жұмыс жасайтын болсақ, біз мұғалімдікті статусын өте жоғарылатып аламыз. Жаңа айтып өттік, қазіргі жүйелер, техникалық, мысалы, күнделік кезет барлығы. Бұл жобаларды біз жаңалық деп қабылдауымыз керек. Жаңалық деп қабылдауымыз керек. Мына кісілер айтып жатыр, тиімді дейді. Расымен өте тиімді. Бірақ олардың қазіргі таңда жүзеге асырылу барысында біз кемшіліктерін де қарап жатқан жоқпыз. Мысалға, қазір қалалық жерлердің барлығы 90%-ға интернетпен қамтылғанымен, ауылдық жерлерде тіпті мектептерде ғана интернет бар. Одан кейін бәріңізге таныс жағдай шығар, 30 оқушыңыз болса, 30 профильден кіріп, 30 ата-ананың атынан толтырасыздар. Міне, бұл мұғалімнің жұмысын жеңілдетіп жатыр ма? Міне, осы жағынан сіздер айтып жатсыздар, пай атапына деп, кезең-кезеңмен бұл жобаларды бірақ мұғалімдерге қысым көрсетусіз, басшылық тарапынан, жүйе тарапынан қысым көрсетусіз жаңалықты жақсы жағынан қабылдай білетін болсақ, біздің алдағы 10-15 жылда білім саласы жоғары деңгейге көтеріледі деп ойлаймын. Мен қазіргі жүйені теріс деп қабылдамаймын. Қазіргі жүйе жақсы, бірақ оның жүзеге асырылуы дұрыс жүргізілсе өте жақсы болар еді. Жақсы нәтиже күте аламыз. Сифрлы Қазақстан деп жатырмыз қой? Сифрлы Қазақстан деп жатырмыз. Және кезгілген жерде күнделік кезетке баға қойып отыра аласың ғой. Кішкене қарай аласың ғой тексеріп. Кезгілген жерде деп айта алмаймыз. Жоқ, мысалы сабақтан соң уақытта да. Сіздер қаудасыздар ғой. Күнделік кезет ол жеке меншік жоба. Оны мемлекет міндеттеп отырған жоқ. Бірақ осы күнделік кезеттің негізгі мақсаты қандай деп ойланып көрдіңіздер ма? Қазір күнделік кезет алғашқы үш сайттың қатарында. Күніне 800 мың адам көреді, 5 миллион просмотр көрілім. Бұның күнделік кезет сайтының негізгі мақсаты не? Сіздерге сұрақ қояйын. Ата-аналарының бақылауында отырады бала. Баланың бақылауында. Иә. Ата-аналар бақылап отыр сол арқылы баласының жаңағы бүгінгі сабақ үлгерімі қалай болып келді. Баласына бүгін қай мұғалім қандай қарым-қатынас жасады деп сосын кейін ары қарай класс жетекшісімен пән мұғаліммен байланыс жасай алады. Иә, енді мен күнделік кезеттің негізгі. Ал енді ана күнделікті көтеріп жүру керек қой. Сіздер күнделік кезетті қолданасыздар ғой, иә? Қапталдарында жарнамалық баннерлерді көресіздер ма? Назарларыңыз ауады, иә? Міне, бұл күнделік білім саласы арқылы мұғалімдерге міндеттеу арқылы жасалып отырған бұл проекті. Яғни ол жарнамадан ақша табылып отыр. Міне, көрдіңіздер ма? Бұл министрдің өзі тіпті бұл міндеттелмейді деп айтып жатыр.
оны міндеттелмей. Кейбір ауылдарда тіпті интернет жағдайы төмен ғой. Соның өзінде күнделікті әйтеуір тіпті мұғалімдердің өздерімізде ұстаздарын семьясынан өмір сүріп жатырмыз. Байқап жатырмыз, чаттарынан күнделікті кіріп қойыңыздар деп. Оның барлығы неге әсер етеді енді осы жағынан да? Жұмысын көбейтеді ғой. Иә, жұмысын да көбейтіп жатыр. Қағаз бастылыққа азайғанмен бәрібір де барлығында. Жаңа жүйенің ішінде де жұмысын көбейтіп жатыр. Жаңа тиімді барлық ата-аналар бақылап отырады, ата-аналар бақылап отырмайды. Өйткені қаланың ата-аналарында мүмкін жүйе бар шығар, жаңағы желі бар шығар, интернет бар шығар, әр үйде компьютер, неше түрлі ноутбуктар бар шығар. Ауылда ондай жағдай жоқ. Ауылда мысалы компьютер жоқ үйлер бар, ноутбуктары жоқ үйлер бар. Ол тұрмақ, мына кәдімгі ұялы телефон ұстамаған балалар бар. Оны неменеге жасырамыз? Ол шынында да солай. Енді алақандай ауыл ғой, баласын былай да қарап отырады ғой. Алақандай ауыл болғанымен әр ата-ана мысалы ертеден қара кешке шейін даладағы дала жұмыстарымен жүріп, өздерінің үйлерінің тірліктерімен жүріп, олардың қарауға меніңше даже мүмкіндіктері болмайды да. Ол біреудің үйінен барып қарау керек па, басқа жерден барып қарау керек па? Енді жаңа бақылаусыз бала беріп қолайды ғой жаңағы. Бала бақылаусыз. Әлеуметтік жағдайына байланысты ұстаздардың, иә. Кеше ғана бір әлеуметтік желіде бір шулап жатыр, мықты бір физигіміз шетелге сабақ беруге кетті. Кореяға қойды ма? Жоқ, сабақ бермейді, шетелдік компенсация. Магазинде істейді. Ол жерде айтып 1800 долларлық айлыққа кетті. Евро алады екен. Солай шетелге. Иә. Ал енді жаңағы әлеуметтік жағдайдың оқушы менен мұғалімнің арасындағы қатынасын айтайын мен. Қазір біздің оқушыларымыз қалай киінеді? Өңшең кереметтей фирмалардың киімдерін киінеді, соның заттарын тұтынады. Ал мұғалімдерде ондай мүмкіндік жоқ. Олар әйтеуір үстіндегі киімін жуып шайып, рас қой енді, оны орташа жалақы қандай? Жуып шайып, кірсіз қып, үтіктеп бір киімін неше жыл әйтеуір бағып, қағып, сөйтіп киеді. Айналым ханым, орташа жаңалық. Мектеп формасы енгізілген. Сондықтан да мектеп формасы бәріне бірдей. Айнагүл ханым, орташа жалақы қандай ұстаздарда? Орташа жалақы 75 пен 100 мың арасы. Бірақ ол жалақымен тоқтап қалған жоқ. Кәзімгі білімді жаңарту бағдарламасына сәйкес 2018 жылдың қаңтар айынан бастап жаңартылған білім мазмұнынан оқып тұтып жатқан мұғалімнің бәріне үстеме 30% жалақысына қосылып отыр. Беріп жатқан жалақылардың бәріне үстеме ақылар қосылып, жалақы өсіп келеді деп айтамыз. Үстеме ақы жаңадан келген мұғалімде жоқ па? Олар жаңа бастады ғой, біріншіден. Екіншіден, ол мектеп формасын мектепке киіп келгенмен үйінде оның фирманың киімдері тұр ғой, мұғалімнің үстіндегі киімдерді олар көреді ғой. Ол екіншіден. Үшіншіден, мұғалім өзінің деңгейін, көзқарасын әлем жаңалықтарымен бірге, орысша айтқанда влогу дейді ғой, солармен қатарласа жүру үшін оларға материалдық жаңағы жағдай болу керек. Олар шетке шығу керек, шетелдің қандай болып жатқанын көру керек, бір жерге барып демалып келу керек. Мысалы ана жаққа барып, мына жаққа барып, біздің мұғалімдердің ондай жағдайы жоқ қой, бір жаққа шығып демалу деген. Мен естіген жоқпын, бір мұғалім барып мысалы Германияға барып кепті, немесе Америкаға барып кепті, немесе жаңағы Канадаға барып кепті, не болмаса Турцияға барып демалып кепті. Ең арзаны Турция ғой. Ондай путевка да берілмейді, жолдамалар да берілмейді, ондай оған жететін ақшалар да жоқ. Өйткені тапқан табысы жаңағы 60 мың, 70 мың, елдің бәрі 150 мың алмайды. Келісесіздер онымен? Еңбекті бірінші оның мамандығына байланысты, жаңағы екінші оның біліміне, мысалы жоғары білімді ма әлде орта білімді ма, оның біліміне байланысты, оның санатына байланысты. Бәрібір көтеріп болғанша солардың бәрібір аз ғой ол. Ал енді жоқ, кешіріңіздерші, мына жерде енді ток шоу ұйымдастырып кетті ғой ақыр болып жатқаннан кейін. Мысалы мемлекет, мен мысалы білім басқармасы болсам мемлекеттік қызметкермін, а мендегі отырған ведущий специалист 60 мың алады, а одан талап 10 есе жоғары. Ол бүкіл жоғары жақтың алатын жалақысы 60 мың теңге мысалы, а мен сол жерде бөлім басшысы болып отырып алатын жалақым 100 мыңға да жетпейді. Кешіріңіздер, сонда менің жалақым кішекен деп міндетімді тастап кетпеймін? Мәртебесін айтып отырмыз ғой. Бұл жерде мәртебе мұғалімнің тек мұғалім емес, сіздер де педагогика саласында қызмет атқарып жатсыздар, білім саласында. Сіздердің де жағдайларыңызды әлеуметтік жағдай жасатып сіздермен келісемін ол жағымен, бірақ бұл жердегі мәртебе жалақымен. Мен мұғалім болсам, мен жалақымен емес, мен өзімнің
шығармашылық жетістігіммен, мен біліміммен таласар едім. Мен сонда барып, мен жеңіп шығар едім. Түсінікті. Рахмет. Кіріңізге рахмет. Мұрат, бір мен Ыбырай Алтынсариннің айтқаны бар. Мұғалім мектептің жүрегі. Иә. Мектептің жүрегі дұрыс соғу үшін, мұғалімнің жүрегі дұрыс соғу керек. Мұғалімнің көңіл күйі көтеріңкі болу керек. Көңіл көтеріліп, осы жан-жаққа көзқарасы жақсы болып тұрған мұғалім осы құлшына сабақ береді. Жақсы, рахмет. Құлшына сабақ берген мұғалім. Сіздердің әріптестеріңізбен байланысқа шыққымыз келіп отыр. Есімі Айман Сағидулла. Көпшілігіңіз әлеуметтік желі арқылы танисыздар. Кезінде қосымша жұмысқа тартылған үшін қарсы шығып, тіпті кезінде ақсақалдар кеңесіне салынды, ақыры заң жүзінде жеңіп шықты. Байланыс бар ғой? Айман? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Өзіңіздің жеке құқықтарыңызды қорғаймын деп жүріп, өзіңізге зиян тиіп кеткен жоқ па? Өзімнің құқығымды қорғағанда әрине көп қиындықтан өттім. Дегенмен маған ешкім зиян тигізе алмады. Мені қолдаған халық бар, журналистер бар, бірінші заң бар. Сондықтан бәрі дұрыс, шүкір Аллаға. Қазіргі таңда менің құқығымды ешкім таптай алмайтындай жағдайға жеттім. Бәрекелді. Сіз енді өзіңіздің жағдайыңызды бұқпай әлеуметтік желі арқылы бәрлігіне айттыңыз ғой, жария еттіңіз. Басқа ұстаздар туралы не айтасыз? Көпшілігі өз мәселесін айталмай жүрген сияқты. Иә, енді ол басқа ұстаздар туралы болғанда қазір байқасаңыз, кейінгі кезеңдерде көп ұстаздар әлеуметтік желіде барлық мәселелерді айтып, ашық айтып отыратын жағдайда ғой. Әрине айтпайтындар да бар, дегенмен менің айтарым ұстаздарға бәрін ашық айту керек, шындықты ашық айту керек, ештеңені жасырмау керек. Бізді қорғайтын халық бар, әлеуметтік желіге салса халық қорғайды, қолдайды, журналистер бар, қоғам бар, заң бар, заңгерлер бар. Сондықтан ештеңеден қорықпай, өз құқығын ашық қорғауға қорғау керек. Айман, енді бүгінгі хабарымызда біз мұғалім мәртебесі жайлы айтып жатырмыз. Бұл мамандықтың беделі түсіп кетті ме деген сияқты сұрақтың жауабын іздеп жатырмыз. Сіздің ойыңыз қандай? Мұғалім мәртебесі жоқ қазір. Мұғалімнің беделі түсіп кетті. Оның себептері өте жеткілікті, көп бізде. Мұғалімнің ең бірінші мұғалім мәртебесі дегенде менің ойыма келетін мұғалімнің әлеуметтік жағдайы. Мұғалімнің мәртебесін көтеру үшін бірінші әлеуметтік жағдайды көтеру керек. Қазір жалақы көбейіп жатыр дейді, бірақ ол жалақыда қарасаңыздар, ештеңеге жететін жалақы емес. Жалақыны көтердік деп, неге жаңағы барлық жерде айғай салып жатады ғой біздің билік. Бірақ ол жалақы мұғалімге жеткілікті жалақы емес деп есептеймін. Енді екінші бір мәселе, әкімдер мен мектеп директорлары мұғалімдерді басынып алған. Мұғалімнің мәртебесін түсіретін қара жұмыстарға шегу әлі күнге дейін тоқтамай тұр. Біз міне 3 жыл болды, кәдімгідей осы республика көлеміндегі біраз ұстаздар бірігіп күресіп жатқанымызда. Бірақ қанша күрессек те біз тоқтата алар емеспіз осы мәселені. Мұғалімді қара жұмысқа шегу мұғалімнің ең бірінші мәртебесін түсіретін мәселе. Енді осы мәселеде мен айтар едім ұстаздарға, мұғалім өзін өзі қорғау керек деп осы ойыма келеді. Мұғалім мәртебесін қорғауға әрбір мұғалім атсалысуға міндеттіміз. Заң бар бізде. Заң мұғалімнің сөзін сөйлеп тұр. Биылғы әдістемелік нұсқалқат бар, осы әдістемелік нұсқалқатта білім туралы заңның 4-ші бабын арнайы енгізген. Яғни мұғалімді қара жұмысқа жегуге тыйым салатын осы 4-ші бап. Заң сөзімізді сөйлеп тұрғанда біз неден қорқамыз? Заңсыздыққа қарсы шығу керек әрбір мұғалімге есептеймін. Болмаса мен айтқанменен, оны сіз айтқаныңызбенен, халық айтқанменен, біз мұғалім өзін өзі қорғамаса біз ешқандай мұғалімге көмектесе алмаймыз. Бірінші мұғалім заңменен, заңға сәйкес өзін өзі қорғауы керек. Екінші, мұғалім мәртебесін көтеруге мүдделі топ бар. Бұл біздің билігіміз. Билік қорғау керек мұғалім мәртебесін көтеру керек. Мұғалімді қолындай жұмсап отырғанда осы билік.
мұғалімді қолындай жұмсайды. Сайлау жұмысына жегіп отырған кім? Билік. Сенбілікке жегіп отырған кім мұғалімді? Тағы да билік. Қазақстан билігінің жазған заңы бөлек, істеген ісі бөлек. Мұғалім біздің болашағымызға тәрбие мен білім беріп отырған тұлға. Болашақтың тұтқасы мұғалімнің қолында. Яғни біз болашағымызды мұғалімнің алдындағы баладан көреміз. Сондықтан мұғалімнің жағдайын жасап, мәртебесін көтермесе, болашақтан үміт күтуіміздің бәрі біздің бекер. Түсінікті. Айман, қазір сол бұрынғы жұмыс орныңызда сіз ғой? Мен бұрынғы жұмыс орнымдамын. Қазіргі жағдайым жақсы, шүкір. Менің айналамдағы мұғалімдердің де жағдайлары өте жақсы. Біз де қуаныштымыз. Өз ойыңызды айтуға келісіп, бізбен байланысқа шыққаныңызға көп-көп рахмет. Айтылмай қалған дүние болса айтыңыз. Мен Қазақстан ұстаздарына бір ауыз сөз айтайын деп осы эфирді пайдаланып. Құрметті ұстаздар, ешкімнен қорықпаңыздар, сіздерді қорғайтын заң бар. Сіздерді қорғайтын халық, қолдайтын халық бар. Ешкімнен қорықпаңыздар. Әрқашан өз құқықтарыңызды ешкімге таптатпай қорғап жүріңіздер. Сіздердің мерейлеріңіз үстем болсын әрқашан, мәртебелеріңіз биік болсын. Көп-көп рахмет, еңбегіңіз жемісті болсын. Әумин, рахмет сізге. Ята қол соғып қояйық Айманға. Келісесіздер ме Айманның ойымен? Сәлеметсіздер ме құрметті қауым? Мен Талдықорған қаласы 9-шы мектепте тарих пәнінен дәріс беремін. Рахимова Ажар Кеңесханқызы. 21-ші ғасырда мұғалім мамандығының беделі қандай деген сұраққа қазір қарастырып жатырмыз. Мына қоғамдағы болып жатқан дүниені біз мойындауымыз керек. Шынында да мойындауымыз керек, айтуымыз керек. Енді мұғалім ол қайсыларыңыз өздеріңізді жаман мұғалімбіз дейсіздер. Бәріміз оқушының алдында беделді мұғалімбіз. Солай ғой. Сондықтан да мынандай бір сөз есіме түсіп отыр. Мұғалімдік мамандық басқа мамандықтардың да айқындайды дейді. Өйткені сол бүгінгі этикеті төмен атана, ол біздің оқытқан бұрынғы оқушыларымыз шығар. Алдымызға келіп тұрған. Енді бұл жерде мұғалімге барлық нені жабуға болмайды. Өйткені мұғалімнің беделі төмендеп отырғаны бұл жаңа ғана кісі биліктеп жатыр ғой. Бұл шын мәнінде мемлекеттің жаңағы, мен ойлаймын, жіберіп отырған бір нелері. Қателіктері. Қателіктері. Сондықтан да мұғалім қоғамда өзін беделін көтеру үшін бірінші саяси сауатты болу керек. Біз өз мамандығымызды жақсы білеміз. Да, Айманның айтқанында сол, иә? Саяси сауатты болуымыз керек, құқықтық сауатты болуымыз керек. Әрине, біз ештеңкені жоққа шығармаймыз. Жергілікті билік. Енді біз, Құдайға шүкір, қолымызға сыпыртқыстап көше сыпырған жоқ біз. А бірақта стадионға барамыз. Мойындайсыздар. Бұл енді жергілікті биліктің әрекеті. Міне осы кезде әр мұғалім өзін қорғап сол стадионға бармаса. Жаңа мына кісі айтып жатыр, күнделік кезет дейді. Күнделік кезет, бұл министрдің өзі айтты, жасамаңдар деді. Бірақ та шын мәнінде біз оны жасап отырмыз. Шында да мойындау керек, ол бұрынғы журналымыздан біздің жұмысымызды көбейтті. Талап етеді атана кірсін деп, біз атаналарға логиндерін бәрін бердік, түсіндірдік, нұсқаулық жасадық, телефонмен айтып жатырмыз. Айтып жатырмыз, бірақ та атаналар оған кірмейді. Сондықтан да бұны көбінесе класс жетекшілері мен пән мұғалімдер өздері жасап отыр. Бұл біздің жұмысымызды кішкене жалпы көбейтіп отыр. Екі жұмыс қылып. Екінші нәрсе, айтатын нәрсем, жаңағы бұл нәрсенің өзін күнделік кезетті мектепте қаланың мектептерін өзі 100% орындай алмайды. Өйткені интернет бар, бірақ та оның күші жетпейді мектептің бұрыш-бұрышына. Сондықтан да бұны да біз көбінесе үйде орындаймыз. Жақсы. Енді кішкентай ақшамызға үйде интернетке ақша төлейміз. Қалтамызға тағы да интернет сап аламыз, мектепте оны тығып. Бұның барлығы енді біздің проблемамыз ғой. Даже біздің кәсіби немізге, өсімізге бұның барлығы шын мәнінде кедергі жасап отыр. Сондықтан да мұғалімдердің әлеуметтік жағдайы көтерілмей, мұғалім ол еш уақытта беделді бола алмайды. Көп рахмет.
Қазір екранға жаңа фотоны берейікші. Әлеуметтік жағдай дұрыс болмаса, мұғалімдердің құлқы да болмайды жұмыс істеуге. Фотоны берейік екранға. Міне, расында да тура осы. Келісесіздер ме? Келісеміз. Бұл енді Қазақстан ұстаздары деген Фейсбуктағы топтан алынды. Авторы кім екенін білмейміз, бірақ түсінікті жағдай, мұғалімді барлығы жан-жақтан қатқылап жатыр, иә? Қалтасын қағып жатыр дегендей. Қашан мұндай жағдай тоқтамайынша мұғалімнің де мәртебесі көтерілмейтін сияқты. Келісесіздер ме? Келісеміз, толық келісуге болады. Бұл жерде мұғалімдердің беделі төмендеп кетті. Бұл проблема. Проблема, біз соны проблема деп түсінуіміз керек. Оны ақтап алуға ешқандай қажеттілігі жоқ. Мына жерде ұстаздарымыз барлығы қолдап отыр. Мына кісі өте жақсы айтып кетті. Біз соны шешу үшін жол табуымыз керек. Мәселен, күнделік кезет. Бұл жаңа жүйені біз түбегейлі қабылдамауымыз керек емес. Қабылдауымыз керек оны. Бірақ бұл білім саласындағы жүйе болғаннан кейін, бұл мұғалімдердің оңтайландырылған күнделік болғаннан кейін, ол жерде төменде рейтинг болмау керек. Және ода жарнама болмау керек. Бұны мемлекет, бұл жекеменшік жоба болмау керек. Бұны мемлекет бюджетіне алу керек. Және одан кейін бұл жерде адамдар, мысалға, кез келген университет, осы жергілікті университет, Жетісу университеті, Алматыда Қазақ ұлттық университеті, Евразия ұлттық университеті, барлығында универ жүйесі деген бар. Барлығы студенттер бағасын универ жүйесі арқылы. Бірақ оған ешкім кір, немесе бақылап отыр, рейтинг керек деп ешкім айтпайды. Міне, біз бұл... Бұл күнделік мәселесіндегі проблема осы, және біз оны шешуіміз керек. Мына фотоға қатысты айтыңыздаршы пікірлеріңіз. Бұл жай ғана әзіл ме, жоқ ашық шындық па? Ашық шындық ол, конечно. Келісесіздер ғой, иә? Құрметті ұстаздар қауымы, қазіргі енді 21-ші ғасырдың педагогикасы қалыптасу кезеңінің куәгері ретінде ойыма көптеген нәрселер оралады. Соның бірі ұлтымыздың ұлыстазы Ахмет Байтұрсынов былай деген екен: ел бүгіншіл, менікі ертең үшін. Ол кісілер қашанда тек қана ардақты алаш елінің ұстазы емес, ол кісілер қоғам қайраткері болған, ағартушылық қызметі де қатар алып жүрген. Мен ойлаймын, сол кезде ол кісілер менің жалақым аз демеген шығар. Қоғамдағы осындай мұғалімнің мәртебесі демеген шығар. Олар тек қана ұлттың болашағын ойлаған үшін осы студияда ол кісілер мен ойыма оралып отыр. Бұл бірінші мәселе. Бұл мұғалімнің беделі әр қашанда жоғары. Ол жоғары болып қалады, жоғары болып келеді. Түсіріп алатындар енді өз кінәсін өзі мойындайтын шығар. Педагог болып қаласыз ба, жоқ, жақсы мұғалім боласыз ба, ол сіз өзі тауып. Жақсы, пікіріңізге көп рахмет. Журналист ретінде бүгінгі хабарымызда не түйдің, соны айтшы? Журналист ретінде болғанда мен жаңағы бір нәрсе нішқа байланысты айтылып отыр ғой. Мен нішта өзім маған сабақ береді. Алматыдағы нішта. Мәселе, мен сол жерде бағана айтып отырғанымда, қандай нәрседе жаңа бес саусақ бір жолда ауызға сыймайды ғой. Қазақтың сөзі ол. Қандай нәрседе етап керек. Қарапайым, қазіргі бізде материалдық жағдайда айтып отырмыз. Ништағы жағдай қандай, мәселе, сіз өздеріңіз білесіздер. Ол жерде кез келген оқушының барлығының алдында жаңа тәтеміз айтып отыр, жаңа компьютер қойылған, керек болса ол ұстазбен тікелей неге шыға алады, байланысқа шыға алады. Барлық жағдай жасалған. Ал біз келеміз де оны ауылдық жерде бірден осы программаны әкеп ауылдық жерде бірден жүзеге асыруға. 45 минуттың ішінде барлық бағдарлама туралы айта алмаймыз. Жалпы ұстаздың мәртебесіне қатысты хабарымыз қорытындысақ, Жұмабал апай, бір ауыз. Енді ұстаздың мәртебесі анау Байтұрсынов атамыздың тұсынан бері қарай көтеріңкі болып келе жатыр деп жатырмыз ғой. Бірақ о заман мен бұл заман тең емес. Заман өзгерді, қоғам өзгерді. Әр уақыттың ұстазының мәртебесі сол қоғамға сай болу керек. Бүгінгі қоғамға ұстаздың мәртебесі сай болу керек. Сай болу үшін ұстазға көптеп жағдай жасау керек. Көп рахмет. Жалпы менің де кішкене бір осы хабардан түйгенім, ұстазыңды ұлы әкеңдей сыйла дейді ғой. Сондай қағиданы ұстанып, соны айтуымыз керек. Әрекетімізбен, ісімізбен іні қарындастарымызға, балаларымызға соны көрсетуіміз керек. Сонда олар өзінің ұстаздарын сыйлайды. Мына ағылшынның ұлы ағартушысы Уильям Уордты танитын шығарсыздар, сол кісі бір керемет сөз айтқан екен. Жай мұғалім хабарлайды, жақсы мұғалім түсіндіреді, керемет мұғалім көрсетеді, ал ұлы мұғалім шабыттандырады дейді. Сондықтан сіздерді, өздеріңіздің шәкірттеріңізді әркез шабыттандырып жүріңіздер. Ал біз осы өзінің уақытын аямай, өзгенің бақытын аялап жүрген жандарға барынша құрмет көрсетейік. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар.